Шымкентте болған жол-көлік оқиғасынан көлік аударылып кетті. Бұл әдеттегіден өзгеше жағдай Байтұрсынов көшесінің бойындағы баспахананың алдында орын алды. Осында болған жол апатының кесірінен Volkswagen Vento автокөлігі арыққа түсіп аударылып кетті. Куәгерлердің айтуынша, Volkswagen және Mitsubishi көліктері Байтұрсынов көшесінің бойымен Ғанилаев көшесіне қарай бет алып бара жатқан. Қалай болған белгісіз, Volkswagen көлігі Mitsubishi-дің жанын іліп кетіп, көлік артқа қарай бұрылып кеткен екен. Сөйтіп шұңқырға түсіп аударылған. Осы оқиғаның кесірінен Вентоның рөлінде отырған азамат жарақат алып, оны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кетті. Жол апаты болған жерге полиция қызметкерлері келіп, қазір тергеу-тексеру амалдарын жүргізіп жатыр. Тағы бір жол апаты Бауыржан Момышұлы даңғылы мен Желтоқсан көшесінің қиылысында орын алды. Мұнда Mercedes және Mitsubishi көліктері соғысып қалған. Mitsubishi көлігі жүргізушісінің айтуынша, ол Бауыржан Момышұлы даңғылы бойымен Ғанилаев көшесі жақтан Абай саябағына қарай келе жатқан. Сол кезде Желтоқсан көшесінің бойымен Аль-Фараби полиция бөлімі жақтан келген Mercedes көлігінің жүргізушісі бағдаршамның қызыл түсіне өтіп кетті дейді. Соның салдарынан Mitsubishi-дің жанынан келіп ұрған. Бұл көлік жүргізушісінің айтуынша, Mercedes-тің рөліндегі азамат мас көрінеді. Оқиға орнына шұғыл шақырылым бағдарламасының түсіру тобы жеткенше, полиция қызметкерлері Mercedes-ті ақылы айыптұрағын алып кеткен. Енді Mitsubishi көлігінде сонда жеткізеді. Қазір қай жүргізушінің нақты кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтауға кіріскен. Ал мына Opel көлігі ешқандай жол апатына ұшыраған жоқ. Оны полиция қызметкерлері түнгі кезекшілік кезінде Тәукехан даңғылының бойында тоқтатқан. Әдеттегі құжат тексеру кезінде мұқияттылық танытқан инспекторлар Opel көлігі жүргізушісінің жалған құжаттарымен көлікті басқарып жүргенін анықтайды. Сөйтіп автокөлікті ақылы айыптұрағына жеткізіп, жүргізушінің үстінен әкімшілік хаттама толтырды. Енді бұл азамат автокөлікті жалған құжатпен басқарғаны үшін жазаланады. Бүгінгі уақытта қызмет атқару барысында Тәукехан даңғылының бойында номер 270 Opel автокөлігі тоқтатылды. Тексеру барысында жалған құжаттармен автокөлік басқарғаны анықталып, Шымкент қалалық су қойма айыптұрағына апарып қойылды.